келгендеріңіз жақсы болды. Араласып, араласып, танысып, білісіп деген секілді осындай орайға қол жеткізіп отырмыз. Бұрын ғой, танымағаннан кейін, білмегеннен кейін, осы қай жерде екен, не істеп екен деген сұрақтар туылуы мүмкін. Ең қарапайым, мен мына Шинжан Тарбатай аймағы толы Шағантоғай деген жерлерде дүниеге келіп, содан осы жерде жоғары мектептерде оқып, Қытайдың орталығы Пекинде 30 жылға жақын қызмет істеді. Өзгерінде кейінде алғашқы кезде Жүнге қоғамдық ғылым академиясы ұлттар зерттеу институты дейді. Сол жерде бір 20 жылдай жұмыста болдым. Кейін бір 10 жылдай Пекин қаласындағы орталық ұлттар басқармасында жұмыста болып, сол жерде қазіргі дирекциясының меңгерушісі, ұлттар басқармасының басшыларының біреу қатарында жұмыс істеп, содан кейін Жасылғайып картегінен кейін ақырын ақырын аяғында белі тауып осы жерге келіп отырмыз. Қазір Үрімжіде бұларға келгенде кейінде тыныш жатқанымыз жоқ. Шинжан ұйғыр автономиялық районының қоғамдық құрылымдар бірлестігі дейді, соның төрағаларының біреуі болып осы жақында ғана демалысқа шығып отырмын. Менің өзі қысқаша тарихым осы. Осы барыста бірталай жұмыстар істедік, тым көп болмасты да. Соның ішіндегі бастылары бірінші қазақша, қытайша сөздік. Одан қала берсе, мына жүнгі түркі тілдер сөздігі дейді. Бұл жүнгіде жасап жатқан түрік түрдес ұлттардың тілі мен қытай тілін салыстырып отырып, және бір-бірімен болған жақындығын бейнелейтін ерекшеліктерін көрсетіп, осында бір сөздік жасап шыққанбыз. Сонда қазір оқырмандардың ерекше алқауын ие болып, қазір іздесең талынмайтын дәрежеге жетіп отырды. Одан кейін мен өзім мына қазақ дәстүрлі мәдениетінің қазақша қанша сөздігін жасадым. Бұл енді жүнгі желіден алған уақытта дәл осындай сөздік. Бұрын орыс қытай тілінде, одан кейін ағылшын қытай тілінде шыққан, бірақ қазақша қытайшасы бұрын аспабетінде шығып көрмеген. Бұл қоғамда да қазір осындай сөздік өте қажет деді. Мынау бізді қазақ дәстүрлі мәдениеті болғанда соның ішіндегі ең нәрлі нәрлі нәрселерін іріктеп теріп, қазіргі мына көп ұлттар аралас жасап жатқан ортада шығару, бірінші қазақтың өз дәстүрлі мәдениетінің жалғасы үшін жақсы себепкер және рол ойнаса, екінші ұлт тарап бірінің тілін бір үйренуіне зор көмегін тигізеді деп қоғамда осылай қарайды. Енді сіздерге бүгін өкінішке орай мен бере алмай отырған бір кітабым бар. Ол баспадан осы жақында шықпақшы, және сол қазақша қытайша сөздік. Мұның көлемі бұрынғы 1990 жылдар шыққан сөздікке қарағанда әлдеқайда көлемді. Мазмұн жағынан алған уақытта мұның көлемді болатыны енді Қазақстаннан шыққан 10 томдық қазақша түсіндірмелі сөздіктің ішіндегі басым көп санды сөз тізбелері мен тұрақты сөз тіркестерінің барлығы да қамтылған деп айтуға болады. Бірақ енді оны түздері дәл қалпында оған түйекке келмейді, бірақ мазмұндық жағынан бұрынғысынан әлдеқайда бай. Біздің енді жұмыс жағдайымыз осындай. Осы екі арада мен орталық ұлттар баспасында жұмыс істеп жүрген кезімде Москвада ашылған халықаралық кітап жәрмеңкесіне сол ұлттар баспасы атынан барып, соның айланып Алматыға кеп,
Алматыда бір 15 күн тұрып, сонымен екі ортада мына баспасөз саласындағылардың барсыз келіс жасау үшін екі жақтың, әсіресе мына баспа саласындағы оқырмандар үшін бір жақсырақ игілікті жұмыс істейік деген ойменен екі жақ шартқа отырып кітап шығаратын болғанбыз. Одан 93 жылы март айында Шинжаңның мына Құлжа қаласында, июн айында Алматы қаласында жазушы баспасы мен жүнгі орта ұлттар баспасы ілгеріндегі үйінде екі жерде кітап көрмесін ұйымдастырды. Бұл енді біз жөнінен алған уақытта маңызды іс, әсіресе бұл өзі тарихта бұрын болып көрмеген нәрсе. Мұнан ілгері мұндай нәрсе болмаған. Тек қана Алатау кітапханасы дейтін біздің жұдырықтай кезімізде қоржынға теңдеп алып Қазақстаннан шығатын кітаптарды осы жақ таулар алатып сатып жүргендерді көргенбіз, бірақ онан көлемді жұмыстар істелмеген. Соның нәтижесі жаман болмады. Қазір екі елдің барыс келісі барған сайын жақсарды. Баспасөз саласындағылардың ортақ бірлесіп шығарып жатқан жұмыстары да көп. Мен енді бұл жерде бірден айтып отыруымда қажет жоқ. Бір ұлттар баспасының өзінен Қазақстан жазушылары және ғалымдарының жазған кітаптарына шыққанның өзі бір 50-60-қа барып қалды ғой деймін. 50-60-қа барып қалды. Жақынғы күндерде бұрынғы шыққан кейбір кітаптар және де баспа бетіне жарық көріп жатыр. Ойлаймын, осы секілді игілікті жұмыстар жалғаса беретін болса, біз үшін зор пайдасы бар. Бұл үшін халықта разы болады. Ал енді бұл ретте сіздер келген екенсіздер, біздің елімізде мынау Гансу өлкесі дейді. Гансу өлкесінде жасап жатқан өзіміздің түріктерлес бауырларымыз бар. Оны әдетте біз сарайғыр дейміз. Бұл өзі шығыс батыс деп екі топқа бөлінеді. Енді қытайша айтқан атты Тунгу Юку, Шибу Юку дейді. Тунгу дегені шығысы, Шибу дегені батысы. Енді бұлардың өзіндік тіл ерекшелігі бар. Бұлардың бұл ортада алақандай жер емес, етәуір көлемді ортада жансан тым көп емес, осы бір туысқан ұлтымыз жасап отыр. Оны барғанда кейін өздеріңіз көресіздер. Осы салада жұмыс істеп, зерттеу жұмысымен айналысып келе жатыр екенсіздер. Мен білемін, бұл жерге барғаннан кейін бұл жердегі мейлшеліде істеп жатқан осы мәдениет санасының қайраткерлері болсын, қарапайым халық болсын, сіздерді жақсы күтіп алып, сіздердің жұмыстарыңызға қол ұшын беріп септігін тиетіндігі кәміл. Қытай елінде жүнгіде жасап жатқан ұлттарды зерттеу жұмысы сонау ертеден басталған. Бір шамба осы жұмыстың қауырық басталып көбірек қолға алынған кезі тым ертелегісін айтпаған күннің өзінде 1957 жылдан басталып отыр болды. Сол кезде арнаулы осы астанды ұлттарды зерттеу қызметкерлерін ұйымдастырып сол жерлерге барып бүтін жүнгідегі. Сонда мына Чинқайдағысы, Гансудағы деген секілді жаңа айтып отырған өзіміздің түрік тілдес ұлттардың біреуі сол сарайғыр, енді біреуі салар дейді. Салар дегеніміз мына Чинқайда көп жасайды енді. Содан кейін осы зерттеу жұмыстарының нәтижесінде бұл ұлттарды таныстыру үшін бұлардың тарихын, тілін, мәдениетін, экономикасын деген секілді бірнеше кітаптар шығарған. Қазір мына менің қолымда отырған мына кітап жүнгі асан ұлттар дейді. Міне бұл кітап асан ұлттар дейді. Оның өзі сыртынан қараған ақтада беп белгілі. Мына жерде оңтүстікте ұлттар бар,
солтүстіктегі ұлттар бар міне. Осының барлығына арнаулы орын беріп, міне кітаптың ішінде толық таныстырған. Оның ішінде біздің қазақта бар, жаңа айтып отырған сарайғыр ұлты да бар деген сияқты. Бұл тексеріп жұмысына көбірек араласып келген адам мынау Жүнгө қоғамдық ғылым академиясы дейді. Соның ұлттар зерттеу институтының түрік тілін зерттеу группасы деген группа болған. Мен сол группаның кезінде бастығы болған. Біздің осы группада екі адам бар, арнаулы осыны зерттеу жұмысымен шұғылданған. Біреуінің аты Чэнзунгжун, Қансу. Енді біреуінің аты Ли Шуанчун, бұл да Қансу. Біздің мынау енді мынау екінші кітап, Жүнгө түрік тілді сөздігі деп отырғанымыз, осы Жүнгөдегі түрік тілді сұлттардың тілін бір-бірімен салыстырып, жақын сөздерді жинап, реттеп, оның қаншуша мағынасын бергенбіз. Осы еңбек сол екі кісінің әгі ұзақ жылдар тексеріп зерттеу барысында жиған материалдар негізінде жасалған. Енді бұл жұмыспен шұғылданып, бұл жақта да бұрыннан осындай жұмыстар істеліп келген, бірақ енді сіздер жөнінен алған уақытта бұл енді жаңадан бір басталған бастығым болғандығы үшін мен осы қолымда бар ұзақ жылдан бері алтындай сақтап келе жатқан осы кітабымды өздеріңізге тарту еткім келеді. Рахмет, рахмет. Көп рахмет.